Бұқа Фердинанд отбасынан бөлініп, қаладағы фестивальде барлығын жойып жібергеннен кейін, ол өз түріндегі басқалармен күресіп, Испанияның ең ұлы коридашысымен бет келуге мәжбүр болады. Бүгін біз Фердинанд 2018 фильмінің тарихын қайталаймыз. Испанияның ауылдық жеріндегі Каса дель Торо қаласында басқаларға мүлдем ұқсамайтын бұзау Фердинанд тұрады. Оның басқа түрлері, ересек бұқалар сияқты күш үшін күресіп жатқанда, Фердинанд мүлдем бейбіт және күресуден бас тартады. Уақытын гүлдерді иіскеп, өсімдіктермен сөйлескенді жөн көреді. Бір күні Фердинанд аренаның ортасында өсіп тұрған жалғыз гүлді суарып жатқанда, жеңімпаздың жүк көлігі аренаға келіп, қалған бұзауларды қатты толқытты. Фердинанд мұның нені білдіретінін түсінбегендіктен, ол олардан жүк көлігінің не екенін сұрайды. Ал Валенте бұл ең күшті бұқа жұлдызға айналатын көлік екенін түсіндіреді. Мен олардың ұлы өгізге айналатын күнін армандаймын. Бұзаулар қайсысының Каса дель Торо чемпионы болатыны туралы өзара дауласа бастайды. Бірақ олар дауласып жатқанда, Валенте аренаның гүлін басып кете жаздаған сүйектерді құлатып, Фердинандты алаңдатты. Кішкентай Гобидің гүлді қорғауға алаңдайтынын түсінгенде, Валенте оны төбелесу үшін өсімдікті басып тастаймын деп қорқытады. Бірақ бұзау онымен төбелесуден бас тартып, денесімен затты қорғай бастайды. Осы кезде корридашы обсерваторияға келеді. Ал ересек бұқалар кімді алып кететінін шешу үшін аренаға шығады. Аренаның ішінде Фердинандтың әкесі мен Валентенің әкесі бір-бірімен жарысады. Ал біраз бәсекелестіктен кейін корридашы Фердинандтың әкесін таңдайды. Ол кетер алдында бұзау әкесіне жақындап, аренада жекпе-жек өткізгісі келмегендіктен бірдеңе болды ма деп сұрай бастайды. Бірақ әкесі оны есейгенде аренада көрген ең үлкен бұқа болатынын айтып, оны тыныштандыруға тырысады. Оны тіпті әкесі де түсінбейтінін көру өте өкінішті. Фердинанд онымен қоштасып, қораға қарай бет алды. Бірақ жарты жолда ол Валентенің гүлін мыжып кетіп бара жатқанын көреді. Фердинанд бірнеше күн қорада әкесінің арена чемпионы ретінде оралуын күтіп отыр. Бір күні кешке дейін қызметкер үй жайды тазалап жатқанда, ол жеңімпаздың жүк көлігінің шуын естіп, әкесін көру үшін кіреберіске жақындағанша, ол көліктің мүлдем бос екенін көрді. Әкесінің жеңіліске ұшырағанын елестетіп, Фердинанд жақын жерде мұңайып тұр. Өйткені қораны тазалап жатқан қызметкер ақыры оны көріп, оны бұрынғы орнына қайтаруға тырысып жатыр, дейді. Фердинанд қорқып, Каса дель Тородан қашып кетеді. Оны қызметкерлер аңдып жүр. Бірақ бұл оның жаңа өмір бастауға жалғыз мүмкіндік екенін түсінген Фердинанд рельстен шығып, жүріп бара жатқан пойыздың вагонына секіреді. Бірнеше сағат бойы рельстермен жүргеннен кейін пойыз ақыры тоқтап, Фердинанд вагоннан түседі. Адасып қалған кішкентай бұзау иттің үргенін естіп, қашып кетуге тырысқанша орманды аралай бастайды. Бірақ тұзаққа түсіп, сайға сырғып кетеді. Құлаған кезде Фердинанд есінен танып қалады. Ал келесі күні таңертең ол қораға қонаққа келген кішкентай қызбен оянады. Алғашында кішкентай бұзау ненен қорқады. Бірақ оның да гүлдерді жақсы көретінін түсінгенде, ол өзін қауіпсіз сезінеді және оған сенуді шешеді. Нинамен бірге Фердинанд қорадан шығып, ферманың егістігін аралап, оның жолына түскен барлық гүлдердің иісін сезеді. Осы гүлді жұмақта Фердинанд күндерін Нинамен ойнап, Хуанға үй шаруасында көмектесумен өткізеді. Бірнеше жылдан кейін ол үлкен өгізге айналады. Бірақ әдеттегідей отбасымен бірге өмір сүруді жалғастырады. Ересек кезінде Фердинанд көктемгі мерекеге орай фермада гүл өсіруге көмектесуді жалғастыруда. Бірақ үлкен күн келгенде Хуан Нинаға Фердинандтың фестивальге бұдан былай бара алмайтынын айтады. Өйткені ол тым үлкен. Әкесінің бұқаны алғысы келмейтініне ренжіген Нина іс-шараға барудан бас тартады. Бірақ соңында Хуан Паконы өзімен бірге алып кетуді ұсынып, оны көндіреді. Отбасылық ит. Олар кеткеннен кейін Фердинанд төбенің басына шығып, Хуанға мойынсұнбау керек пе, әлде қалу керек пе деп ойлайды, және біраз уақыт шешімсіздіктен кейін ол ақырында испан көктемінің классикалық оқиғасы болып табылатын гүлдер фестиваліне баруды шешеді. Бұқа оқиға орнына жеткенде Нинаны іздеп гүлдерді иіскеп, оны көргендердің бәрін қорқыта бастайды. Фердинанд біраз уақыт үйді кезіп жүрген соң, ақыры Нинаны тауып, оған қарай бет алды. Бірақ жарты жолда ол басын киім жіпіндегі кейбір киімдерге қысып алды, және ол өзін босатуға тырысқанда, ебедейсіз өгіз ақыры бөксесін тікелей араның шаққан жеріне құлатты. Қатты қиналып, көзіне жилет кигендіктен ештеңе көрмей, Фердинанд үй жайды жабайы түрде айналып өтіп, барлығын шошытып жіберді. Дүрбелең кезінде ол әуе шарлар бар үстелдің жанынан өтіп бара жатыр. Ал бала оның мүйізіне кептеліп қалады. Мұның бәрі өте күлкілі болып көрінгендіктен, бала Фердинандтың көзінен шүберекті суырып алады. Фердинанд өзінің көлікке қарай жүгіріп келе жатқанын түсініп, тоқтауға тырысады. Бірақ бұқа уақытында тоқтап үлгермей, көлікке соғылып қалады. Соның салдарынан бала бүйіріне қарай ұшып, гүл гирландына оралып қалады. Оны құтқару үшін өгіз ашуланып баланың артынан жүгіреді. Осылайша оның жерге құлап кетуіне жол бермейді. Енді Фердинанд ақыры тынышталып, қашуды тоқтатады. Бірақ ол жасаған бейберекетсіздікке байланысты айналасындағылардың бәрі оны агрессивті деп санайды және оны ұстауға келген жануарларды бақылауға шақырады. Адамдарды көргенде Пако Фердинандқа барып, фермаға қашып кетуін айтады. Ал ол олардың назарын аударуға тырысады. Бірақ адамдар оны елемейді. Итті жіберіп, бұқаның артынан жүгіре бер. Өзін құтқару үшін Фердинанд жасырынып қалу үшін үйге кіргенше аллеялармен жүгіреді. Бірақ
Өкінішке орай, ол кіретін үй іс жүзінде өте нәзік керамика мен шыны ыдыстарға толы ыдыс-аяқ мұражайы болып табылады. Өзінің үлкендігіне қарамастан, Фердинанд ешкімнің назарын аудармас үшін үйді мұқият аралап шығуға тырысады. Бірақ ол құлап кете жаздаған қыш ыдыстарды үйіп тастамақ болғанда, мекеме иесі ақыры құйрығын қауырсындарының үрей деп қателесіп, оны бөлмеде, үйде ыдыс-аяқ жуып жатқанда сүйреп апара бастайды. Бірақ өкінішке орай, өгіз үшін үйді жинап жатқан қарт әйел мұрнын қағып, Фердинандтың қатты түшкіргені сонша, кішкентай ханым терезеден ұшып шығып, оның орналасқан жерін көрсетті. Фердинандты бұрышта ұстаған кезде, полиция оны тұтқындады. Ал жануарларды бақылау қызметкерлері оны Каса дель Тороға апаратын көлік кабинасына отырғызды. Бірақ Фердинандты алып бара жатқанын көргенде, Нина оған жүгіріп келіп, полиция қызметкерлерінен оның қайда екенін сұрауға тырысады. Оны жібер. Бірақ полицейлер оған мән бермей, оны алып кетуге рұқсат беріп, қызды көзіне жас алып, үмітсіз қалдырғаны анық. Күні бойы ұйықтамай, Фердинанд түнде оянып, ақыры Каса дель Тороға келеді. Бұл жердің мүсінін көрген бойда, Фердинанд өзінің қай жерде екенін бірден түсініп, үрейленеді. Бірақ мүйіздері қоршауларға кептеліп қалады. Жануардың толқуын көрген Каса дель Торо иесі Марена мырза қызметкерлерінен ешкіні әкеліп, оны құтқаруға тырысуын сұрайды. Тыныштал. Кенет жүк көлігіне Люпе есімді мүлде ессіз ешкі лақтырылып, онымен сөйлесе бастайды. Бірақ ол бір секундқа да сөйлеуді тоқтатпағандықтан, ол Фердинандты одан сайын толқытады. Мүйізін босатуға көп тырысқаннан кейін, Фердинанд ақыры сәтті болып, жүк көлігінен шығып, тікелей ешкіге құлады. Фердинанд орнынан тұрып, Люпаға тұруға көмектеседі және одан көмек сұрайды. Бірақ есі ауысқан ешкі өгізді жұлып алуды сұрайды деп ойлайды және оны талдай бастайды. Фердинандты жаттықтыруды бастау мүмкіндігіне қатты қуанған Люпе өзінің жаңа шәкіртін басқа бұқалармен таныстыру үшін аренаға шығады. Бірақ бәрі Фердинандты көрген бойда таниды. Басқа бұқалар Фердинандтың үлкендігіне тәнті болған кезде, Валенти күтпеген жерден пайда болып, оны қорқытуға тырысады. Өйткені олар кішкентай кезіндегідей. Фердинанд арандатушылыққа бой алдырмады және төбелесуден бас тартты. Люпе ескі әріптестерімен қайта кездескеннен кейін Фердинандты қораға апарды. Онда олар түн ортасында үш кірпі кіріп, заттарын ұрлап кеткенше түнеді. Тонау кезінде Люпе үш кірпіні байқап, оларды қорлай бастайды. Бұл түрлер арасындағы нағыз соғысқа әкеледі. Хаосты тоқтату және тыныш ұйықтау үшін Фердинанд Люпені қолына алып, кірпілерге оның тамағын алып, жүруге мүмкіндік беріп, терезеге жетуге көмектеседі. Таң ата жаздаған кезде Фердинанд не қажет болса да, үйіне қайтамын деп шешеді де, ол үшін қорадан шығып, қоршауға қарай жаяу жүреді. Бірақ ол кедергіден өтуге тырысқанда, ол электр тогының соғуына ұшырап, миын қуырып жібере жаздады. Фердинанд жерге құлаған сәтте үш ат пайда болып, оның бетіне күле бастайды. Фердинанд оларды көрген бойда, олар көмектесе алады деп ойлады да, қоршаудан қалай өту керектігін сұрады. Бірақ аттар оны ренжіте бастады және егер ол тағы бір рет көтерілуге тырысса, олар адамдарды шақыратынын айтты. Келесі күні таңертең Люпе басқалардан бұрын оянып, қорадан шығып бара жатып, адамдардың эл примероның Каса дель Тороға келетіні туралы айтқанын естіді. Шошып кеткен жынды ешкі қораға қайта оралып, барлық бұқаларды оятып, оларға жаңалықты жеткізеді. Бірақ оның толқуынан ол Фердинандтың құйрығын басып, қатты тепкені сонша, ол қабырғаға соғылады. Осы кезде Марена мырза қонақты қарсы алу үшін көшеге шығады. Ал оның қызметкерлері бұқаларды босатады. Ол дель Тороның үйіне келгенде, эл примеро Марена мырзаға зейнеткерлікке шыққанға дейін соңғы жекпе-жегі үшін ең жақсы бұқаны таңдауға келгенін айтады. Жұмысшылар аренада бұқаларды пісіріп болған соң, эл примеро мінберге шығады. Ал ер адамдар жануарлардың шығуы үшін қақпаны ашады. Кетіңіз, бірақ Фердинанд аренаға шығудан бас тартады және ол басқалардан алда болғандықтан, ол өткелді жауып тастайды. Жолды тазарту үшін Валенти Фердинандтың артқы жағынан тепкілеп, оны аренаға шығаруға мәжбүр етеді. Жол тазаланған кезде басқа бұқалар да кіріп, бір-бірімен ұрыса бастайды. Бірақ жұмысшылардың бірі уақытында шыға алмай, оны көлік қуа бастайды. Бір түрлі бұқа бұл зертханада жасалған. Көлік мүйізі бар адамға шабуыл жасағанда, Валенти Фердинандтың басынан ұрып, оны төбелеске шақырады. Бірақ дәл осы сәтте Гуапо пайда болып, Валентині мүйізінің соққысымен нокаутқа жібереді. Гуапоның өзіне деген сенімділігі жоқ екенін біліп, Валенти орнынан тұрып, эл примероға өзінің барлық әлеуетін көрсетуге шақыра бастайды. Гуапо тым қатты күйзеліп, аренаның дәл ортасында есінен танып қалады. Фердинанд досына алаңдап, бәрі жақсы ма деп, оған қарай жүгіреді. Бірақ ол мұны істегенде, ол бұрылып бара жатқанда, көлікке соғылып, аренадағы тәртіпсіздікті көрген эл примеро бұқалар жекпе-жегін жауып тастайды және бұл жануарлардың бұл іс-шараға жарамсыз екенін айтады. Бірақ біраз уақыттан кейін Марена мырза эл примеро бұқаларға тағы бір мүмкіндік беру туралы шешім қабылдады. Бірақ егер ол чемпион жануарды алмаса, ол Каса дель Тороның бүкіл елдегі беделін түсіріп, мекемені банкроттыққа ұшыратады. Аренадан келе жатқанда, басқа бұқалар Фердинанд пен олардың барлығын ұятқа қалдырғаны үшін ұрса бастайды. Бірақ дау-дамайдың ортасында олар сыртта Гуапоның айқайын естіп, не болып жатқанын көруге шығады. Бұқа эл примеро байқауындағы жеңісін тойлап жатқан жүк көлігіне мінеді. Бірақ жүк көлігі кетіп бара жатқанда, сүйектер бұл жеңімпаздың жүк көлігі емес,
оны қасапханаға апаратын көлік екенін түсінеді. Түн түскенде Фердинанд бір түрлі дыбысты ести бастағанда, Нина мен оның фермасы туралы ойлайды. Ол басқа жаққа қараса, сүйектердің Гуапо үшін жылап жатқанын көреді, және оны жұбату үшін түнді өткізеді. Келесі күні таңертең Фердинанд қорадан шығып, Эль Примероның бұқалардың жаттығуын бақылап отырғанын көреді. Бірақ ол қасапханадағы Гуапо туралы ойлауды тоқтата алмайды. Бұқаның алаңдағанын түсінген Люпе оған жақындап, оны жаттығуға ынталандыруға тырысады. Бірақ ол сөйлеп тұрғанда, ол бөшкенің алдында ангус шабуыл жасағысы келетін қоянның пайда болғанын көріп, оны тоқтатуға тырысады. Фердинандтың не туралы айтып жатқанын түсінбей, ангус бөшкеге қарай жүгіре береді. Бұл Фердинандты оны итеріп жіберуге мәжбүр етеді. Жоғары жылдамдықпен Фердинанд қоянға жүгірмес бұрын тоқтауға тырысады. Бірақ ол уақытында тоқтай алмайды, және ауырсынудан, қорқыныштан есінен танып қалған кішкентай жануардан аулақ болу үшін мүйіздерін пайдалануы керек. Фердинанд мүйізін су құйылған бөшкеге құлатқаннан кейін, ес-түссіз жатқан қоянды көріп, оны есіне түсіру үшін қасына жүгірді. Шәкіртінің не істегенін көрген Люпе Фердинандқа жақындап, жекпе-жекке шоғырлану үшін онымен күресе бастайды. Бірақ бұқа жекпе-жекті ұнатпайтынын алға тартады. Фердинандты көндіруге тырысу үшін Люпе оған бұқалар жекпе-жегін би ретінде көруге кеңес береді. Бірақ олар мұны естігенде, жылқылардың үштігі қайта пайда болып, бұқалар билей алмайтынын айтып, ешкіні мазақ ете бастайды. Олардың қателіктерін дәлелдеуге бел буған Фердинанд қоршауға жақындап, кран биін ұра бастайды. Фердинандтың биін көргенде, аттар оның қимылдарына күліп, командалық би қимылымен жауап береді. Олар аяқтаған кезде, ангус Фердинандтың үшеуіне қарсы жалғыз тұрғанын көріп, Люпеден оның гармоникасында ойнауын сұрайды. Сондықтан ол да билей алады. Аттар қайтадан трио биімен жауап беріп, денелерімен жүрек пішінін қалыптастырады. Ал Фердинанд пен ангус оған бос жүздерімен қарайды. Бұқалардың кезегі қайтадан келгенде, кірпілер электр қоршауында музыка ойнайды. Ал сүйектер шайқасқа қосылып, па-брейк дансы жасайды. Енді 3-3 ойынында бұқалар мен аттар көше биі жарысын бастайды. Бірақ көп ұзамай машина жарысқа қатысуға шешім қабылдайды, және топ жетекшісін шақырады. Жылқыларды төрт бұрышты есектермен дуэльге шақырды. Автокөлік ұрысқа қатысқан кезде, бұқалар қарсыластарын оңай қорлайды, және олардың жеңіліп жатқанын түсініп, аттар қоршауларға соғылып, электр тогына түскенше өзара күресе бастайды. Жекпе-жектен кейін бұқалар жеңістерін тойлау үшін ішетін орынға жақындайды. Бірақ Валенте оларға жақындап, төбелеспейтін бұқалар әрқашан қасапханаға баратынын еске салады. Мұның шындыққа жанаспайтынын білген Фердинанд бұл жерден тыс жерде олар қалағанын істеуге еркін болуы мүмкін екенін айтады. Бірақ Валенте егер Фердинанд шынымен бос болса, оны Каса Дель Тороға қайтармас еді деп жауап береді. Валентенің сөздерінің әсерінен сүйектер және басқалары жаттығуға қайта оралып, Фердинандты Лапемен жалғыз қалдырады. Онымен бірге бұқа сол түні қашып, оны Нинамен кездесуге апаратынын айтады. Бұл ешкіні қатты толқытады. Өзін қалай құтқару керектігін ойлап, Фердинанд кірпілерге барып, жоспарды жүзеге асыруда көмек сұрайды. Бірақ олардың айтуынша, жалғыз жол қашу, одан шығудың жолы адамдар тұратын үйден өту. Фердинандтың амалы жоқ. Ол терезеден тікелей гаражға секіреді. Бірақ ол тікелей Эль Примероның көлігіне құлап, шу шығара бастайды. Дыбысты естіген жұмысшылар гаражға барады. Ал Фердинанд ұсталып қалмас үшін, кірпілер адамдардың назарын аудару үшін билей бастайды. Жануарлар қызметкерлерді қорқытқаннан кейін, Фердинанд әкесінің қабырғаға ілулі тұрған суретін тапқанша үнсіз үйді аралап шығады. Мүйіздерімен ары қарай қараған соң, Фердинанд қабырғада мүйізі бар ондаған басқа фотосуреттерді көріп, бұл дәл сол үй, аренада төбелесіп жатқан барлық бұқалардың тағдыры деген қорытындыға келеді. Осы кезде кірпілер шығу есігін ашып үлгереді. Бірақ Фердинанд достарына аренаның кезекті қырғын екенін ескерту үшін қайтып оралуды ұйғарады. Бірақ Валенте оған сенуден бас тартып, оны қорадан итеріп жіберіп, жекпе-жекке шақырады. Валентенің жағдайын көрген Фердинанд төбелесуден бас тартып, оны тыныштандыруға тырысады. Бірақ өгіз тыңдаудан бас тартып, мүйізін сындырғанша оны итермелей бастайды. Осы кезде балконнан не болып жатқанын бақылап отырған Эль Примеро Мадридтегі қарсыласы ретінде Фердинандты таңдайды. Ал Марена мырза Валентені қасапханаға апарады. Мен Валентені ұрлап әкеткені үшін үрейлендім. Люпе ол жерден тезірек кету керек дейді. Бірақ Фердинанд егер бәрі онымен, соның ішінде Валентемен бірге барса ғана кететінін айтады. Жылқылар адамдарды сыртта көргенде ескертетінін біле тұра, кірпілер сапқындарды қораға тартып, тұзаққа түсіреді. Оларды тұзаққа түсіру үшін жылқылар көзден ғайып болған кезде, көлік қоршаудағы жоғары волтты сымды тістеп алады. Ал бұқалар қораның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жүгіреді. Есік. Енді жол ашық болған соң, Дель Тороның үйінен шығып, қасапханаға қарай жүгіреді. Сонда ол қорадан көңілі қалған Валентені тауып алады. Оны құтқаруға бел буған Фердинанд камераның есігін ашып, оны қашуға көндіруге тырысады. Бірақ Валенте бұл оның тағдыры екенін айтып, кетуден бас тартады. Осы кезде Фердинанд қасапхананың ішінде Гуапоның көмекке шақырғанын естіп, оны құтқаруға тырысады. Бірақ ол жерге жеткенде, ол инфрақызыл сәуледен өтіп, сол жердегі көліктерді іске қосады. Гуапо ұшып кетпекші болғанда, Фердинанд оның артынан жүгіріп, белбеуді тоқтатуға тырысты, бірақ нәтиже болмады. Дәл осы кезде Валенте оның жанынан өтіп бара жатып, баспасөздің ортасына темір таяқшаны қадап, Гуапоны гамбургерге айналудан құтқарды. Соған қарамастан, машиналар жұмысын жалғастырып,
Гуапоны алып кетеді. Бірақ олар досының айдап бара жатқанын көріп тұрғанда, тағы бір ілмек ұшып өтіп, мүйізінен ұстап алады. Осылайша, үшеуін де тікелей мұз машинасына апарады. Ол оларды мұздатып, гаражға апаратын конвейер таспасына түсіреді. Бірақ бұқалар тым жоғары жылдамдыққа жетіп, зауыттың сыртында қоқыс жәшігінде қалады. Олар бірге жеңімпаздың жүк көлігіне соғылғанша еңіспен төмен қарай жүгіреді. Бірақ бұл шудың бәрі адамдарды оятып, оларды тезірек қашуға мәжбүр етеді. Бұл жерден тезірек шығу үшін Люпе мен кірпілер жүргізуші кабинасына, ал бұқалар артқы орындыққа отырады. Кірпілерді айдап бара жатқанда, жануарлар Каса дель Тородан қашуға дайындалып жатыр. Бірақ олар қақпадан өтіп бара жатқанда, қоян қайтадан ішке кіріп, олардың алдынан өтіп бара жатыр. Және оны қағып кете жаздаған кезде, шошып кеткенде кейіп танытып, Фердинанд оны көтеріп, көліктің артқы орындығына отырғызды. Адамдар оларды қуып келе жатқанда, макина қоршауды жеген кезде алған электр қуатын пайдаланады және табандарын бір-біріне ысқылап, дефибриллятор түрін жасайды. Бұл қоянды бірден оятуға мәжбүр етеді. Бірақ олар бірнеше сағат бойы кептелісте болғаннан кейін, ақыры оларды қуып жетеді. Фердинанд қуғыншыларды көргенде, ол жас кезіндегідей рельстен қашып кету идеясын ойлап табады. Бірақ қызметкерлер оларды вокзалдың өзіне дейін қуа береді. Олар оқиға орнына жеткен бойда, Фердинанд кірпілердің біріне поездың қай жерде екенін көру үшін вагонға көтерілуге көмектеседі. Осылайша олар оның жолға шыққанын біледі. Локомотивке жетуге тырысу үшін бұқалар күш біріктіріп, пойызбен түйісу үшін жеткілікті жылдамдыққа жеткенше қолмен басқарылатын арбаны итереді. Бірақ адамдар олардың соңынан ере беретінін түсінген Фердинанд барлығын жоғарыға көтерілуге мәжбүрлейді және адамдарды тоқтату үшін қайтып келеді. Бірақ тұтқынға түседі. Фердинанд қайтып келгенде, шенеуніктер оны Мадридтегі аренаға үлкен іс-шараға апарады. Бірақ журналистер бұл оқиғаны жазып жатқанда, Хуан тұтқынға түсіп, теледидардан бұқаны көріп оянып, оны құтқару үшін Нинамен кездесуге барады. Үлкен күн келгенде, залдағы әйел Эль Примеро аренаға шыққан бойда гүлді лақтырып жібереді. Бірақ өзімшіл адам гүлді еденге лақтырып жібереді. Осы кезде Эль Примеро өз адамдарына есікті ашу туралы белгі беріп, аренаға жайбарақат шығып бара жатқан Фердинандты босатады. Бұқамен бетпе-бет келгенде, Эль Примеро оны жұлып алуға тырысады. Бірақ Фердинандтың төбелескісі келмейтінін түсінгенде, корридашы өз адамдарын найзасы бар жануар оны тесуге шақырады. Адамдардан қашып бара жатқанда, Фердинанд аренаның бір жағынан екінші жағына жүгіреді. Ал Эль Примеро одан жалтарады. Абайсызда бұқашықтың қызыл шүберегі бұқаның мүйізіне ілініп, оның көзқарасын жауып тастады. Фердинанд ештеңені көрмей, бір жағынан екінші жағына қарай жүгіреді. Ал Эль Примеро Милеттаны арандатушылық сезімін тудырып, оны қайтарып алуға тырысады. Көптеген әрекеттерден кейін корридашы ақыры матаны ұстап үлгерді. Бірақ Фердинанд алыстап кетті. Бұл Эль Примероның тікелей оның үстіне құлап кетуіне себеп болды. Корридашы жануарға мінген кезде, Фердинанд оны аренадан құлатқанша қарсы тұра бастайды. Бұл Эль Примероның тікелей оның үстіне құлап кетуіне әкеліп соқтырады. Ашуланған корридашы Фердинандқа шабуыл жасауға дайын екі өткір найзасымен аренаға оралады. Бірақ жануар қайтадан адамнан жалтарады. Бұқа оны бірнеше рет қорлағаннан кейін, Эль Примеро ақыры Фердинандты ұрып үлгерді. Ол ашуланып, корридашыны ұстап алып, оған шабуыл жасауға дайындалып жатыр. Бірақ ол әйелдің басынан өткерген гүлді басқанын түсінгенде, ол өзінің шын мәнінде кім екенін есіне алады және ақырында Эль Примероны жіберіп тынышталады. Осы кезде корридашы баяу кетіп қалады. Ал Фердинанд гүлді иіскеу үшін артта қалады. Бірақ көп ұзамай Эль Примеро қылышымен оралып, ұрысқа дайындалады. Оны жойыңыз. Бірақ Фердинанд отырып, қарсылық көрсетуден бас тартқан кезде, бүкіл аудитория Эль Примеродан өгізді тірі қалдыруды сұрай бастайды. Көрермендер жаулап алған ер адам Фердинандпен амандасып, аренадан шығып кетеді. Дау біткен соң, Нина аренаға басып кіріп, ақыры гүлдермен қарсы алған Фердинандты қуып жетеді. Осы кезде Валенте және басқа бұқалар Фердинандқа көмектесу үшін келеді. Бірақ олар оқиғаның аяқталғанын және гүлдің үлкен бұқасы оны жеңу үшін жеңгенін бірден түсінеді. Аренадағы шайқастан кейін Марина мырза Дом дель Тородан бас тартып, Люпаға, Фердинандқа және басқаларға Нинамен бірге тұруға мүмкіндік береді. Бұл оларға махаббат пен еркіндікті алғаш рет сезінуге мүмкіндік береді. Сонымен, бұл фильм туралы не ойлайсыз? Төмендегі түсініктемелерде бізге хабарлаңыз. Ал егер сізге видео ұнаса, лайк басып, жаңа фильм шолуларына жазылыңыз. Келесі кездескенше.